Петропавлда тұрғын үй подъездерінің бірінен қос велосипед ұрлаған екі баугеспе ұсталды. Олар оңай олжаларын сатып, ақша таппақ болған. Алайда қылмыскерлердің арам ойы жүзеге аспай қалды. Мына жасөспірімдер велосипед ұрлаймыз деп қолға түскен. Олар Батырбаян көшесіндегі үйлердің бірінің подъездінде тұрған екі шайтан арбаны еш қысылмастан мініп кете барыпты. Қос дөңгелекті көлікті баугеспелер сатып ақша таппақшы болған екен. Бірақ олардың бірі қолды еткен велосипедті теуіп жүргенде ұсталып қалды. Сотрудникам криминальной полиции. Қалалық ішкі істер басқармасы, екінші полиция бөлімінің криминалдық полиция қызметкерлері бірнеше ұрлық фактісіне қатысы бар екі тұрғынды құрықтады. Олардың бірі Қызылжар ауданының, екіншісі Петропавл қаласының тұрғыны. Баукеспелер бірден кінәларын мойындады. Қос дөңгелекті көліктер тәркіленіп алынды. Ал факты бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ тәртіп сақшылары баугеспелердің осы сияқты басқа да қылмыстарға қатыстылығын тексереді. А что вы хотели с ними сделать? Для себя. А как дом подобрали, как подъезд попали? Подъезд открытый был. Жалпы жыл басынан Петропавл қаласының аумағында 29 велосипед ұрлығы тіркелді. Осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары тұрғындар арасында профилактикалық жұмыстарды күшейте түскен. Алаяқтардан жапа шеккендер бірден 102 нөміріне хабарласуы керек дейді полицейлер. Бұл қылмыстың ізін суытпай ашуға септеседі. Мөлдір Мақшыбаева, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.